Оқыс оқиға Арал ауданы Самара Шымкент тас жолының бойында 21 тонна мақта тиелген жүк көлігі жанып кетті. 103 дана пресс мақта жанып жатқандығы жөнінде хабарлама өрт сөндіру бөліміне таңғы сағат 8-дердің шамасында түскен. Белгілі болғандай, Өзбекстаннан Украинаға бағытталған Volvo маркалы жүк көлігінің тіркемесінен өрт шығып, ішіндегі жүгімен қоса жанып кеткен. Абырой болғанда адамда жарақат алмаған. Өрт толықтай сөндірілді. Қазіргі таңда оның шығу себебі мен оқыс оқиғадан келген шығын анықталуда.